Assalamu alaikum ardaqtagan xabarnasında jaŋalıqtar studiyada Quwat Ahmedshanov. Осы сағаттарда орталық сайлау комиссиясынан келіп түскен мәліметке қарағанда, еліміз бойынша тіркелген сайлаушылардың 68,48% дауыс берген. Атап айтқанда, Алматы облысының тұрғындары белсенділік танытуда. Жетісу жұртының 80,31% өз таңдауын жасаған. Қостанай облысында 77,22% сайлаушы дауыс беру шарасына қатысты. Бұл көрсеткіш орталық Қазақстан облысында 77,28%-ға жетсе, Ақмола облысында 76,98%-ді құрады. Шығыс Қазақстан облысы бойынша 75,52% сайлаушы азаматтық таңдауын жасады. 70% көрсеткішке жеткендер қатарында Атырау, Жамбыл, Қызылорда және Павлодар мен солтүстік Қазақстан облыстарында бар. Бүгінгі саяси науқанға Батыс Қазақстан облысының тұрғындары да белсенді қатысып жатыр. Күннің бірінші жартысына дейін ақ сайлаушылардың басым бөлігі ел болашағына қатысты өз таңдауларын жасап үлгерді. Қазір бізбен сол өңірдегі меншікті тілшіміз Талғат Серікқалиұлы тікелей байланысқа шығып қалдыр. Талғат, өңірде сайлау барысы қалай өтуде? Қайырлы күн, Қуат. Я, ел келешегі үшін ең маңызды шара президент сайлауына батыс қазақстандықтар да белсенді атсалысып жатыр. Жалпы Ақжайық өңірінде 523 сайлау учаскесі бар, ал сайлаудың өту барысын 3000-дай байқаушы қадағалап отыр. Біз тұрған дәл осы 521-ші сайлау учаскесінде де сайлау заңға сәйкес уақытта басталды, ал жалпы облыс бойынша сайлаудың өту барысын облыстық сайлау комиссиясының мүшесі Күнсәуле Аралбековадан естейтін боламыз. Күнсәуле Айсағалиқызы, облыстағы сайлаудың өту барысынан көрермендерді хабардар етсеңіз. Ия, бүгінгі маңызды шараға қатысу бойынша батыс қазақстандықтар да белсенділік көрсетуде. Қазіргі таңда жергілікті уақытпен сағат 14:00-ге 67%-дай сайлаушылар қатысып отыр. Тіпті кейбір аудандарда 70-ден астам пайыз қатысушылар болған жағдай бар. Бұл деген өте жақсы көрсеткіш. Және де бүкіл учаскелерде сайлау дұрыс деңгейде өтіп жатыр. Мына заң талаптарына сәйкес қандай да бір заң бұзушылықтар орын алған жоқ. Рахмет сізге, Күнсәуле Айсағалиқызы, толыққанды ақпаратыңыз үшін. Облысымызда 404,000-нан астам сайлаушы бар екенін естідік. Енді олар кешке дейінде тұрғындар, сайлаушылар өздерінің конституциялық құқығын пайдаланып дауыстарын беретін болады. Мендегі ақпарат әзірге осы. Қуат, сөз кезегі өзіңде. Рахмет. Бізбен тікелей байланыста болған Оралдан Талғат Серікқалиұлы. Бүгін Нұрсұлтан Назарбаев Астана қаласындағы 81-ші сайлау учаскесіне келіп дауыс берді. Кейін осында бұқаралық ақпарат өкілдерімен брифинг өткізіп, саяси науқанға атсалысып жатқан барлық азаматтарға, сондай-ақ отандық және халықаралық байқаушыларға алғысын білдірді. Қайта кетейік, оқушылар сарайында орналасқан сайлау учаскесіне 2532 адам тіркелген. Таңертеңгі сағат 11-ге дейін шамамен 600 адам конституциялық құқығын пайдаланып өз таңдауын жасады. Еліміздің 9742 сайлау учаскесінде 9,5 миллион сайлауға құқығы бар азаматтар қатынасып жатыр. Біз ашық түрде, демократиялық түрде өткізіп жатқан сайлау, дүниенің барлық түкпірінен келген бақылаушылар қарап жатыр. 40 елден 850 бақылаушы, 8 халықаралық ұйымдардан келіп жатқан адамдар да бар. Дүние жүзінің 28 елінен 170 журналистер келіп жатыр. Оның ішінде 10,000 өзіміздің қоғамдық бақылаушылар бар. Солардың алдында біз дүние жүзіне өзіміздің құқықты орындағанымызды, ашық екенімізді, барлығын заң жүзінде өткізіп жатқанымызды көрсетіп жатырмыз. Ойлаймын, барлығы әділ бағасын беретін шығар. Сондай Қазақстан Коммунистік Халықтық партиясының президенттігі кандидат Тұрғын Сыздықов Астана қаласындағы нөмірі 32-ші сайлау учаскесіне дауыс берді. Дауыс беруден кейін ол сайлау үрдісі жоғары дәрежеде ұйымдастырылғанын, сайлау учаскелерінің мамандары кәсіби түрде қызмет көрсеткенін атап өтті. Сонымен қатар Тұрғын Сыздықов әр қазақстандық өз дауысын еркін тек ішкі сезімдеріне негізделе отырып дербес білдіре алады дей келе, бұл біздің қоғамның демократиялық құндылықтарды қолдайтындығын және жеріміздегі бейбітшілік пен тыныштықты көрсететіндігін айтты. Бұдан бөлек кандидат осындай тарихи сәтте дана халқымыз тағы да түрлері таусылмас негіздер пайдасына таңдау жасайды деп сенім білдірді. Жаңа ғана мен дауыс беріп шықтым. Мен айтатыным, дауыс беру жағдай өте жақсы ұйымдастырылған. Учаскенің сайлау комиссиясының мүшелері жауапты, өте белсенді қызмет істеп жатыр. Адамдар өте көп келіп жатыр. Менің ойымша, дауыс беру үшін
Және ашық сайлау өткізу үшін бәр жағдай жасалған. Сонымен қатар президенттік үміткер Әбілғазы Құсайыновты Қазақстан Республикасы президент сайлауына келіп дауыс берді. Махамбет Өтемісұл атындағы қалалық оқушылар сарайында орналасқан нөмірі 98-ші сайлау учаскесіне келген Әбілғазы Құсайынов тіркеуден өтіп бюллетень алды. Дауыс беріп болған соң кандидат сайлау науқанына қатысу барысы туралы бұқаралық ақпарат құралдарына арнап сұхбат берді. Өз сөзінде ол учаскедегі ұйымдастыру жұмыстарына көңілі толатынын жеткізді. Жалпы сайлау науқаны қалай өткені толықтай көңілімнен шықты. Үлкен жұмыс атқардық. Бүгін барша мемлекет үшін тарихи маңызды күн. Дауыс беріп шықтым. Сайлау учаскесіндегі ұйымдастыру жұмыстары ойдағыдай. Енді сайлау қорытындысын күтеміз. Еліміздің мысты шақара Қарағандыда президент сайлау өз деңгейінде өтіп жатыр. Мұнда да таңнан бері есігін ашқан сайлау учаскелері сайлаушыларды қабылдауда. Қаладағы саяси науқанның қалай өтіп жатқанымен тікелей байланысқа шыққалы тұрған меншікті тілшіміз Ардақ Асылханұлы таныстырады. Ардақ, халықтың белсенділігі қалай? Рахмет, Қуат. Армысыздар, Ардақ ағайын. Саяси науқанға қазыналы Қарағанды өңірінің жұрты да белсенді қатысып жатыр. Дәл қазір біз номер 64-ші сайлау учаскесінде тұрмыз. Мұнда таңғы сағат 7-ден бастап жергілікті тұрғындар келіп, өз дауыстарын беруде. Сайлаушылардың негізгілігі таңертеңгі уақытта екен. Бұл сайлау учаскесінде тіркелген сайлаушылардың жалпы саны 2079 адам. Дәл осы сағатқа келіп түскен мәліметтер бойынша солардың 80%-ы дауыстарын берген. Сайлау учаскесі Қарағанды экономикалық университетінің қабырғасында орналасқандықтан, мұндағы студенттер халықтың көңілін көтеру үшін арнайы концерттік бағдарлама әзірлепті. Жалпы Қарағанды облысында бүгінгі күні тіркелген 784 сайлау учаскесі болса, соның 153-і дәл осы Кеншілер шаһарында орналасқан. Мұнда сайлаушылардың дауыс беруіне барлық жағдай жасалған, қажетті құралдармен, қондырғылармен қамтамасыз етілген. Тіпті мүгедек жандардың да мүмкіндігі ескерілген. Ал саяси науқанның әділ ашық өтуін 1400 бақылаушы мұқият қадағалап отыр. Олардың арасында халықаралық байқаушылар да бар. Жалпы Қарағанды облысында қазіргі күні тіркелген сайлаушылардың саны 800 мыңнан асады. Дәл осы сағатқа олардың қаншасы дауыс беріп үлгерді. Бұл туралы Қарағанды облыстық сайлау комиссиясының төрағасы Ерқара Балқараулы Аймағамбет мырзадан сұрап білеміз. Ерқара Балқараулы, дәл қазіргі уақытта облыстың қала аудандарында сайлау қалай өтіп жатыр және сайлаушылардың белсенділігі қандай? Рахмет. Сізге сәт, қазақстандықтар. Биыл сайлау күні өте жоғары дәрежеде өтіп жатыр. Бұрын болмаған жағдай, бұрын болмаған деңгейде өтіп жатыр. Сайлаушылар бұл жолы өздерінің еркіндік сайлау заңына байланысты даусын беріп жатыр. Сағат 16-ға дейінгі біздің информация бойынша, ақпарат бойынша, Қарағанды облысы бойынша 84% сайлаушылар келіп, сайлау учаскелеріне дауыс берді. Мынау Қазақ райондары, мысалы Нұра, Жаңарқа аудандары 89%-ке дейін берілді. Пайызын қарап отырсақ, біз осы райондар мен қалалардың ішінде қазіргі сағат 4-ке 85%-дан артығы дауыс берді. Бір айта кететін жағдай, мынау Қарағанды қаласы биыл Қарағанды қаласының тұрғындары, сайлаушылар оның ішінде өте жоғары белсенділік білдіріп жатыр. Қазіргі сағат 4-ке Қарағанды қаласы бойынша 81% дауыс берді сайлаушылар. Ал енді биыл мынау сайлау жаңа өзің айтып кеттің, келіп жатқан байқаушылардың саны да көп. Одан кейін өзіміздің сайлаушылар партия ұйымдарынан, Ақ жолдан, ауыл партиясынан, Нұр Отан партиясы, сонан кейін үлкен ұйымдардан, некоммерциялық организациялардан келген бақылаушылар өте көп, олардың саны жаңа 1400-ге жетіп отыр. Сондықтан сайлау заңға сәйкес, конституциялық заңға сәйкес өтіп жатыр. Ешқандай облыстық сайлау комиссиясына шағым түскен жоқ. Сондықтан да қазір барлығы өзінің жүйесінде дұрыс жағдайда өтіп жатыр деп мен есептеймін. Сұхбатыңызға рахмет. Әзірге біздегі бар ақпарат осы. Сөзсізгін Астанадағы әріптестеріме беремін. Рахмет. Қарағандыдан бізбен тікелей байланысқа шыққан Ардақ Асылханұлы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз.
Елордадағы нөмірі 80-ші сайлау бөлімшесінде қазір қызу жұмыс жүріп жатыр. Мұнда таңмен таласа тұрып дауыс беруге келгендердің саны бірінші сағаттың ішінде 400-ге жуықтаған, араларында 18-ге енді толған бозбала мен бойжеткендер, ақжаулықты әжелер де бар. Еліміздің ертеңі үшін ерекше маңызды шарадан жазушы әкім Таразидің әулеті де тыс қалған жоқ. Отбасы мүшелері нөмірі 80-ші бөлімшеге алғаш болып келгендер қатарында. Өйткені олар үшін бүгін тарихи мереке. Тұңғыш алпамыз Үртай еліміздегі сайлауға алғаш рет қатысып, өз таңдауын жасады. Әрине, жеткенше газдап толқығанымен өз елінің ертеңі мен өзінің жарқын болашағы үшін дауыс бергенін айтады. Ерекше бір қуанышым, менің тұңғышым, алпамысым биыл бірінші рет дауыс береді, азамат болып. Оны ертіп келдім. Былай қарасаң, жай ғана оқиға сияқты. Бірақ бұл тарих көзімен қарасаң, үлкен кезең. Біз отбасымызбен келдік. Бүгін баламыз 18 жасқа толып отыр. Соның бірінші дауыс беретін күні, сондықтан қуанып жеттік дауыс беруге. Ал халықтың назарын, халықтың етін көріп отырсыздар. Елге деген бізде халықтың бір баласы ретінде, қазақтың бір баласы ретінде мемлекетіміздің болашағына сенімменен, үлкен жауапкершілікпенен келіп тұрған жайымыз бар. Бүгін президент сайлауына қатысып дауыс бергендердің арасында есімі әлемге танылып жүрген таңды әншілер де болды. Алматы қаласының нөмірі 151-ші сайлау учаскесіне дауыс берген Қазақтың бұлбұлы Бибігүл Төлегенова сайлауға қатысу әр азаматтың міндеті десе белгілі опера жұлдызы Майра Мұхамедқызы 251 сайлау учаскесіне отбасымен келіп дауыс берді. Бүгінгі күн мен үшін өте маңызды. Өйткені мен, Құдайыма мың шүкір, өмірдің ашысында түшінде көрген адаммын. Қазір жақсылығымды көріп отырмын. А бірақ та біздің болашақ балаларымыз, немере шөбере, неменелеріміз ешқашан да біздің көрген қиыншылықты көрмесін деп, сол үшін мен қазір бүгін дауысымды беріп отырмын. Солардың болашақта жақсы өмір сүруі үшін. Біз өзіміздің халқымыз, өзіміздің болашағымызды, өзіміздің армандап жүрген үлкен белестерді бағындыру үшін өзіміздің сайлауымызды өткізіп атырмыз. Мен ойлайым, Қазақстан елінде жасап жатқан әрбір азамат осы сайлауға қатысу борышты. Сондықтан мен өте қуаныштымын бүгін семьямызбенен келіп, осындай еліміздегі ең үлкен мерейлі шараға өзіміздің дауысымызды беріп атырмыз. Бүгінде қазақ спортшылары әлемдік додаларда топ жарып, өзге мемлекеттерге үлгі болуда. Байрақты бәсекелерде еліміздің аты аталмай, көк туы желбіремей, әнұраны қалықтамай қалған кез кемде кем. Елордадағы нөмір 36-шы сайлау учаскесіне келген спорт жұлдыздары бұл жетістіктердің барлығы ынтымақтастық пен тұрақтылықтың арқасында дейді. Халқымыздың намысын қорғап жүрген батырларымыз, елінің жарқын болашағын ойлаған әрбір азамат саяси додаға атсалысып, өзінің жеке көзқарасын таныту керек деген пікірде. Как гражданин Республики Казахстан сделал свой выбор? Мен Қазақстан Республикасының азаматы ретінде өз таңдауымды жасадым. Қазақ елінің болашағы үшін әрбір адам азаматтық міндетін атқаруы тиіс. Татулық болса әрдайым биік шыңдардан көрінетінімізге кәміл сенемін. Барша Қазақ еліне жалынды сәлем. Бүгін 26 сәуір күні баршасын сайлауға шақырамын. Болашақ ұрпағының жағдайын ойлап, Қазақстанның жағдайын ойлап, өзінің жағдайын ойлап, Қазақстанға бір кішкене болсын үлес қосса, ол сайлаудың белгісі. Ақжайық өңірінде ауыл халқы сайлауға белсенді қатысуда. Біздің арна тілшілері бүгін Батыс Қазақстан облысының Зеленов ауданына қарасты үлкен Шаған ауылында болды. Президент сайлауының үлкен мереке екендігі елді мекенге кіре бергенін аңғарылады. Ауылдық клубта орналасқан нөмірі 175-ші сайлау бөлімшесіне қарай ағылған жұрттың арасында ұлттық киімдерін киіп дауыс беруге отбасымен келген ауыл адамдары да бар. Аталмыш ауданның Көшім ауылдық округіндегі үлкен Шаған елді мекенінде барлығы 1238 сайлаушы тіркелген. Түске дейін ақ соның 70%-ға жуығы өз таңдауларын жасап үлгерді. Құрметті сайлаушылар, бүгін президентті сайлау күні Қазақстан бойынша мейрам мереке болып есептеледі. Осы сайлау күніне дауыс беруге бәріміз де қатысуымыз керек. Бұл дауыс беру арқылы біз елдің өркендететін адамды сайлаймыз. Сондықтан бәріміз де осы сайлауға түгел қатысып, дауыс беруге тиістіміз.
Тараз қаласының іргесінде жатқан Байзақ ауданының тұрғындары да бүгін таңертеңнен бастап сайлау учаскелеріне ағылды. Бұл аймақта 47 мыңнан астам дауыс беруге құқығы бар азаматтар тіркелген. Көбі сайлау учаскелеріне отбасы, ағайын туыстары, көршілер тіпті бір көшенің бойында тұратын ауылдастарын ертіп бірлесе келіп жатты. Ауданда тарихи отанына өзге елдерден көшіп келген қандастарымыз көп. Жерлестеріне үлгі көрсетіп, алғашқылардың бірі болып өзі тіркелген учаскеге Мария Жанбосынова да келді. Әжей 82 жаста, соған қарамастан өз қатарластарынан қимылдайды. Менмен бірге көп адам келді, олар бәрі де осыны күтіп, үйде күн санап сөйтіп келдік. Бұл сайлау, мен ойлайым, береді жұмысымыз алға шығады, жақсы өзгеріс болады. Жастар көп, ешкім оларға сен бар дауыс бер демейді, өздері қуанып барады. Шамамыз келсе, ауылдастарға айтамыз, жақсы праздник деп. Бәрі сондай жақсы көңілді. Қазақстан Республикасының президентін сайлау барысында заң бұзу фактілері тіркелген жоқ. Бұл туралы бүгін Қазақстан Республикасы орталық сайлау комиссиясында өткен брифингте Қазақстан Республикасының ішкі істер министрінің бірінші орынбасары Марат Демеуов мәлімдеді. Оның айтуынша, сайлау науқаны қалыпты жағдайда өтуде. Дауыс беру науқаны барысында заңнаманы бұзу фактілері орын алмаған. Заңға сәйкес 26 сәуір құқық қорғау органдары үшін жұмыс күні, себебі ішкі істер органдары қоғамдық тәртіп пен қауіпсіздікті қамтамасыз етуге жауапты, деді ол. Құқық қорғау органдары сайлау учаскелерінде заңға қайшы әрекет терді болдырмау мақсатында бірқатар шараларды атқарған. Ішкі істер министрлігі мен ішкі істер департаментіндегі күш қуат құрылымдарын үйлестіру үшін арнайы штабтар құрылған. Сайлау учаскелерінде өрт қауіпсіздік талаптары мен құжаттарды сақтау жағдайын тексерді. Қалалық аудандық органдарда 2-3 мобильдік жедел тергеу топтар құрылып, құрамына прокуратура қызметкерлері де тартылды, дейді вице-министр. Біз бүлетендер әкелген сәттен бастап жеке күзетке алып, учаскелердің қауіпсіздігін қамтамасыз етіп отырмыз. Сайлау заңнамасын бұзу фактілері қатысты арыз, шағымдықтар дереу қабылдап қаралады. Сайлау заңы бойынша полиция қызметкері дауыс беру орнына комиссия төрағасы шақырумен ғана кіру алады. Егер тәртіп бұзылса, оны қалпына келтірген соң дереу қайтып шығу керек. Қазақ еліндегі президенттік сайлау барлық талаптарға сай өтуде. Астанадағы бірқатар сайлау учаскелерінде болған америкалық байқаушылардың пікірі осындай. Олар таңғы 7-ден бері 3 сайлау учаскесіндегі науқан барысын бақылаған. Халықтың сайлауға қатысу белсенділігі таң қалдырды, дейді тәуелсіз байқаушылар. Сайлау басталысымен учаскелерге келушілер саны көп болды. Әрбір демократиялық елде осылай болуы тиіс деп ойлаймын. Яғни Қазақстан қарқынды дамып, халықаралық қауымдастықтағы орның нығаюымен ғана емес, демократия деңгейін әрдайым арттырып келе жатқандығымен де мақтан алады. Астанадағы нөмірі 89-шы сайлау учаскесіне дауыс берушілер де баршылық. Тіркелген байқаушылардың саны да 60-тан асып кетті. Жалпы сайлаушылар саны 2555 екен. Түске дейін 50% өз таңдауларын жасап үлгерген. Қатысу жайында сөз қозғала қалса, дәл осы учаске талайдың алдына түсуі мүмкін. Кезек алып, керемет белсенділік танытқан электораттық шетелдерден келген байқаушылар да дән риза. Сайлауға бір кісі де қатысу деген осы шығар, дейді, деп пікір айтқандар Қазақстан халқының саяси белсенділіктеріне де баға берісті. Халықтың белсенділігіне риза болдық. Дауыс беру учаскесінде қарбалас елдегі саяси сауаттылық өлшемі секілді. Жұрт өз таңдауын жасауға асық. Ешқандай заң бұзушылық байқалмайды. Жұмыс барысы бізді қанағаттандырады. Атырау облысындағы барлық 232 сайлау бөлімшесі бүгін таңертеңмен өз уақытында жұмысын бастады. Қазір өңірдегі сайлау процесін 28 халықаралық байқаушы қадағалап отыр. Сонымен қатар сайлауда бақылау жүріндегі республикалық қоғамдық комиссия өкілдері бүгінгі науқанның барысын жіті назарға алған. Олар облыс аумағында соңғы мәліметтермен біздің тілшілерімізбен де бөліскен болатын. Жалпы өңірде 12 жабық сайлау учаскесі бар. Олар әскери бөлімдер мен ішкі істер құрылымдарының бөлімшелері және денсаулық сақтау мекемелерінде орналасқан. Байқаушылардан қазіргі күнде алғашқы мәліметтерде келіп жетті. Қазақстан Республикасының сайлау заңына сәйкес барлық учаскелер уақытында ашылып, ешқандай заң бұзушылықтың болмағандығын хабарлады. Және барлық келіп жатырған сайлаушылардың көңілдері сондай жоғары, жақсы көңіл күйде. Бішкектегі Қазақстан елшілігінде орналасқан сайлау учаскесіне дауыс берушілердің саны толастар емес. Мамандардың айтуынша, бұрынғы көрсеткіштермен салыстырғанда қырғыз еліндегі отандастарымыздың белсенділігі биыл бірнеше есеге артқан. Айша Абдулина есімді кейуана бөлімшеге елден бұрын келіп, сайлауда алдымен дауыс бергендердің бірі болды. Бүгінгі сайлау 98 жасқа толған қарияның туған күнімен тұспа-тұс келіп отыр. Келіп голосовать еттік. Құдайға шүкір.
Kazakstanımız, siyah dünyanın beri Kazakstan'da bildi. Kazakstan kalay yosup, kalay Kazakstan'dağı çiğit kızlar, cümüştep jatır, cümüşsüz adam yok, okuşlar, okup jatır. Yedi, biz rahmetten başka ne aydamız? Osu saylauğa jetkizgenine Kudayga şükür. Men bosum 98'lere keldim. Osu saylauda körüp erten Kuday berse 70 yıllık toyga barayın dep jatırmın. Қазақстанның кемелді келешегіне жетелері жолды таңдауға Қырғызстанда білім алып жүрген жастарымызбен қоса көршілес елге қонақ болып барған отандастарымыз да атсалысып жатыр. Әзірге осы, келесі жүздесуге дейін.